Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Көптен бері ютубтан көп нәрсені көрсетпей кеттім. Жұмыс көп болып кетті. Қазір осы видеомда біздің коллективіміздің қалай тез жылдам, тез арада осындай үлкен жұмыстарды атқарып жатқанымызды көрсетемін. Біріншіден, мына жерде барлық бас киімдер натуральный мех дейді. Шынайы жаңағы жануарлардың норка, түлкі, жаңағы сусамыр дейме, сондай куница деген. Солардың терілерінен бас киімдер жасаймыз. Олардың бәрін жасамас бұрын керіп, ағашқа керіп, соның бәрін дайындап алып, қалай істеп жатқанымызды көрсетемін енді. Көп сөйлемеймін. Алдындағы видеоларымда жақсылап түсіндіріп айтқанмын. Қалай сөйлеп, қанша минутқа қоятынымызды. Жылы жерге өстіп, бүктіп қойып қоямыз. Керілген түрі барлықтарын керіп қойдық. Кепкеннен кейін осының кройкамыз салып, пішіп бастаймыз. Натуральный мехтарды пышақтың ұшымен кесеміз. Қайшымен кессеңіз көбі терінің жүндері кетіп қалады. Сондықтан өстіп пышақпен ақырындап кесіп отырамыз. Өткір пышақ болған жақсы. Өзіңіз көріп отырғандай, мына тымақтың құлағы. Енді бұл біз Хан Сұлтан деген үлкен спектакльге жасап жатырмыз. Бір құлақшынның өзіне, жаңағы малақайдың өзіне 2 тері кетті. 2 норканың терісі кетіп жатыр. Короче, мынау арқасы, қараңдар арқасына. Мынау жетпейді. Мына жаққа тартсаң, мынау былайынан тұру керек, өйткені ворс былай қарай жатыр да. Сондықтан мен мынаны жарсын қылсам, маған маңдайына жетпейді. Маңдайына мынандай нелері қалып, жаман жерлер. Поэтому мен мынаның шетіне ғана жасаймын. Ортасын қара матамен қалдырамын. Қазір маңдайына мына маңдайды осы жерден кесіп аламын сразу. Өйткені ворс былай қарап. Қалғаны кусоктан мына кусок екеуінен жалғаймын. Мынау вообще кішкентай, екіншісі кіп-кітей болып қалды. Мына жартысына ғана жетеді. Соны ортасынан бөлімді жаңағы жалғап жасап шығамын. Міне кішкентай терімізді ортасынан бөліп, жаңа малақайымыздың артқы бөлігіне екі жағына жалғап шығамыз. Тігіп шығамыз. Ортасы енді ортасына тоже бір жолақ керек. Оны міне жаңа маңдайынан кесіп алғанның қалғаны осы артына кетеді. Сонымен мына норкамыздан ештеңе қалмады. Басы мен жаңа қолдар ғана қалды. Біздің коллективімізде бірінші бас киімдердің негізгі бас киімді жасап жатырмыз. Фетр, искусственный фетр дейді. Содан оны міне сыртын қаптап, Гүлнар қаптап жатыр. Мен малақайларын ішіне синтепонның бәрін салып дайындап жатырмыз. Мынау жаңағы малақайымыз басқаша түрі. Мынау кішкентай ғана куница дейді. Сусамыр дедім, ұмытып қалдым. Сондай. Осы кіп-кеткен кішкентай аңнан, аң терісінен қазір ортасынан бөліп, керіп, содан бір бас киім жасаймыз ғой. Маленький куница. Міне осындай болды. 2 қарыс. 2 жағын қарыс, но мына жерлер жарамайды өйткені. Бұлар мынандай жүндер. Светлі.
Бізге только мына бір екі қарыс қана керек. Енді осыдан Бізде мына куницадан бөлек тағы да түлкі тымақтарымыз бар. Түлкінің тымағын тоже мына терілерін керіп, содан пішіп жатырмыз. Енді бұл кәдімгі базардағы тымақ сияқты емес, басқаша болып шығады. Өйткені крой басқаша болды. Нет, тоже жаңағы норка шапкамыздікі сияқты алдын обязательно алдын бірдей жасаймыз. Өйткені қайрылып тұратын алды керек. Қалған жері енді әртүрлі кройлары. Қазір көрсетіп кетемін кройларын. Міне мынау арты ұзыннан бірақ кетеді жабылып. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Тағы мынау енді малақай құлағын жауып тұрады. Үлкен. Бұл біздегі малақайларға ұқсайды. Бірақ өте дәу. Бай болып көрінеді да, үлкен. Мынау Бату ханға жасалып жатқанымыз. Анау Шағатай. Мынау қойдың терісінен жасалынып жатқан қара қойдан. Бұл да сол шабарманның бас киімі. Бұл да өте бай көрінеді, әдемі. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, әр бас киімді өстіп формасына келтіріп, суретшінің жаңағы ойын асыруға тырысамыз. Әр ұлттың, әр ғасырдың барлығын өзіне ұйқастырып істеуге тырысамыз. Міне мынау моңғолдардың шапкасы көріп тұрғандай. Әртүрлі. Міне мынау бағанағы куница сусамырдың жасалған, терісінен жасалған бас киім. Кішкентайдан екіге бөліп, осындай бас киім жасауға болады. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, өздеріңізге ұнап жатса, лайктарыңызды басып, тіркеліп отырыңыздар. Они богаче, чем эти получились. Можно назад? Вот. При этом тут надо закреплять или не надо? Может, не надо? Надо? Ну, надо так надо.